Понял, да, прикол, а? Ассаляму алейкум, нар жамагат. Гузель бүгін юк. Демек, бұл нәрсен оңылата. Демек, гузельнің бүгін мен мәзектен сын 3 минут күлілері, соңынан 6 минутлық оптыра бұтырулары, соңынан ұшыл оптырағаннан сын оңылап, тоғын 3 минут күлілі бүгін бұлмай ашық. Бүгін гузель бұлмағанға тапшыру тоғы да қысқар ашық. Тоғы да... Тезірек бұл ашық, хам тоғы да көңілі бұл ашық, деп... Үмітленем енді мен өзім, ең енді гүзәлсіз біріншіктер көңілі бұл алмай, шынки гүзәл ол, ха-ха-ха, тушка! Яры, азын сөздің қысқасы, башылап қарайық әлі гүзәлсіз бүген. Демек, ұзған алтынаның яңалықлары, хабарлары. Демек, Россия почтасы өзінің Global Почта партнеры аша Россия Федерациясында Европа интернет кебетлерінен сатып алулар жібәрі башылады. Мұнда енді, демек, Zara, Bershka, Pull&Bear, Puma, Adidas қан башқа-башқа брендларға заказ ясай аласыз. Мен интернет кебетлерге, оңмен Почта Россия аша заказ берге яратын. Шынки ол бік ұлақ келі. Демек, олға тауы давам етебіз, менім яратқан темаларының бірісі қойта біз деп кетелер. Дисней каналы 14 декабрдан Россияда өз тапшыруларын тоқтатышақ. Оның орнына балалар үшін Сонсы каналы келешек. Сәбәбі санкциялар қам, мультиклар қам сериалларға құқықны алу. Әлбәтті енді қазіргі вақытта күн батыш бізге сифатлы мультсериаллар тәқдім етті, мультиклар тәқдім етті. Ләкен енді ұнытмағыз совет мультиклары алар мәғнәге байырақ кібік менімше енді. Дұшыте, не дұшыте? Алға тәуі дамам етіміз. Ұзыған теміні біразғана тулыландырып. Демек, Россиядағы Баскин Робинс Америка тұңдырмасы жетіштірушіні тәм-тім брендіннен хәм уникал рецептіні қолланы құқықынан мәхрум еттілер. Фирмы кафылары бүтін үлі бойынша әлмә тоқталарын ола компания яңа бренд Айс брендін тіркәді. Бұл мені... Йоқ, мұнда нәрсе гүзел нәрсе әйтер емекен. Шонысы қызық. Ем, арош дейді әмірі енді бәқіт. Шолайды бәйтір еменімше гүзел. Мороженый да бәхет деп жауап берірем мен. Ой, сен бүгін нәрсе ашадың деп сұрары менден гүзел. Мороженый ашадың мен деп жауап берірем гүзелге. Ненде мороженый ашадың деп сұрары менден гүзел. Баскин Робинс деп жауап берірем мен. Олға тауы давам етіп, демек, 3-4 декабр күнінде Мұса Жәлел есіміндегі опера һәм балет театрында Өзгеріс жылы 7-ші татар фестивалі ұзды. Міне, жәмәғат, ескеткіш сахна безәліші, құпшы костюмлар, һәм классик сифатлы башқару, міне, ол бір жерде 3-ші һәм 4-ші декабр күнінде көрірге тілеушілер, ғымымен татар классикын, татар классик әсерлерін яратушы, татар классик әсерлеріне битаров болмаушы дұстларымыз әлігі шедевриал концертларыны көріп қойттылар. Тағын нәрсе айтасы келе, жыршылар, татар эстрадысында жыршылар көбәйе бара. Демек, фестивалдар соңында орттырға керек, айма шолай бет. Демек, мұнай қазір, әгірді біз көз салсақ, Татар жыры фестивалі бар, бұйынды алдыңғы брендлардың бірісі, яқынша, ялышмасам бір 22 ел, 25 ел үшіліп келе. Ондан соң, мұне 7-ші ел рәттен Өзгеріс жылы фестивалі, ескеткіш фестивалі, хам тезден ғинварда, 5-ші ғинварда ялышмасам, яңа Татар мұңы фестивалі барлыққа келешек. Онысы қуандыра айтамеш, артистлар көбейе барған сайын, фестиваллер санында орттырға керек. Тезден, бәлкім, татар рэбі фестивалі, татар рэгі фестивалі болашақ, татар операсы бар дейінді. Ғымын, татар рэбінден башылап қорайық әлі. Алға тава давам етебіз. Привет, Ришат! Ришат Тұхватулин, Андрей Малаховның «Привет, Андрей» топшыруында қатнашты. Ежемағат... Біздің ұзған атынаның сторислары, инстаграм сторислары
бір Ришат Тухатуллин тулыланды да койды. Башта мен шақытып қарап тұрмын, несесің бұл, қоян келесің. Бақсаң, Ришат Малаховқа қонаққа барып қайтқан. Өз фикірмен айтым әлі. Жамағат бұнда мақтанып, ғырырланып, ұтырырлық, сүйреп, ұтырырлық әйбірлер үйіқтыр деп білем. Шынке оның заманасы өзгерді. Мен айтам, әгер де бір 10-15 жыл әлігірек болса, телевизорға әліксаң, енді федерал каналға әліксаң, бұ енді шыннан да зұр бір бейрам еді. Қазіргі уақытта интернет бұның барысында бәріп түшірі. Енді Ришатының бір фанаты, жанатары шының қадар қуанып, шатланып, Ришатик дал жару на первом канале деп қатты сторисында шығарды. Айтып қоям, Малахов на первом канале не работает. Ол енді көптеннен Россияға, ол екінші федерал канал деп атала. Бәлкім аның Россия янында бір соны әзгенегіне башын бұтады. Ришат, мен өз фикірімін айтам, әлігі тапшыру, әлігі ғауғалы тапшыру, ол не дейсең де заманша айткенде кринж. Хаминді әлігі мақсатқа сенден бірінші болып Элвин Грей келіп жетті, хам оннан тыш тағын бірінші федерал каналда Римма Никитина да өз сөзін айтты. Хам 10 елілік қатта менден да бір көрін болған ем. Ришат, мәне әгер да сен вечерні үрдің табылған болсаң, әх, бұл алмайсың шоу, қызғаныш. Мәне сена біз шындан сен респект дияр едік. Әмінді енді хатын қызлар бігерек ұратып қарадылар. Жамағат, хамынды бүген дүния чемпионаты нәтижелеріне біз иқтибар етмейбіз, біз оны екінші отнаға қолдырабыз, шынки онда тоғыда қызығырақ, тоғыда қыз ұрақ болашақ. Бүгінгі шул гүзел тезірек тіріл әйді. Тірінәкілен біз сені күтеміз. Саламу алейкум, жамағат. Сау болыңыз.